Ұлы дала өзінің қатпарлы құпияларын әлі де толығымен аша қойған жоқ. Бұған Көкшетау қаласынан 30 шақырым жерде табылған тағы бір жәдігер дәлел. Жергілікті тұрғындар Шоқыдан бұл жерде Абылай ханұлының сүйегі жерленген деген жазуы бар құлыптас тапқан. Қазақстан ауылының тұрғындары бұл жерлерді қасиет деп санаған. Алайда дәл осы аймақта Орта жүздің соңғы ханы жерленгендігін ешкім білмеген. Осы жерде бізді аталарымыз әкеліп жүргенде біз қандай қан сүйегі деп аталып жүрді. Бірақ оның қандай қан екені білгеміз жоқ. Осы тасты жуып ашылғаннан кейін Уәли хан екенін дәлелдегеннен кейін осы жер киелі жер болып есептеліп осы әрі қарай киелі жерді сақтап қалуға келесі ұрпақтарға мемлекет жәрдем етсе екен. Қасиетті деп саналатын Шоқыдан табылған бұл жаңалық тарихи деректерді бүтіндей сызып тастады. Көптеген тарихи мәліметтерде Абылай ханның үлкен ұлы солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданы Сырымбет мекенінде дүниеден озды делінеді. Алайда 38 жыл билік құрған соңғы ханның қай жерде жерленгендігі ешқандай деректерде келтірілмеген. Орта жүздің соңғы ханы Уәли хан жерленген деп жазылған құлпытасты тапқаннан кейін оның дәл осы Шоқыда жатқан қандығына көз жеткізуге болады. Себебі осы аймақта Қарақалпақ тауы орналасқан. Қарақалпақ кезінде Уәли ханның анасы Абылай ханның әйелі Сайман ханымның қонысы болған. Бұл жерде жеті мазар бар. Байырғы тұрғындар Қарақалпақ бегі Сағындық Шуақбайдың қызы Сайман ханның өзі де осында жерленген деп болжайды. Уәли ханның немересі Шоқан Уәли ханып атасын әлсіз басқарушы деп атады. Дегенмен ол Қызылжардан Балқашқа дейінгі созылып жатқан кең даланы ішкі сыртқы жаулардан қорғап, әкесі Абылайдың саясатын басшылыққа ала отырып ел басқарды. Кеңес үкіметі кезінде хандарға, билерге, тарихи тұлғаларға оң баға беріп, объективті бағаларын беру қызметтеріне ондай мүмкіншілік болмады. Тек қана міне тәуелсіздік алғаннан кейін сондай мүмкіншілік сол аттары аталмай келген тұлғалардың бірі Уәли хан. Қазақ жұртын осы орта жүзді 40 жыл басқарып хандық құрған Уәли жөнінде тіс жарып біздің тарихнамада ешқандай болмады. Заманымыздың ғалымдары тарихымыздың қатпарлы беттері Қазақстан қоғамының жаңа дәуірімен қайта парақталып жатқанда Уәли ханның басқару жүйесіне өз бағаларын бере жатар. Оның хандық қызметін қатаң бағалаған Шоқан да тегін Абылай хан емес Уәли хан деп алған. Осыған байланысты Уәли ханды Шоқанның әжесі Айғанымның қонысы болған Сырымбет мекенінде жерленген деген болжам пайда болған. Біздің ауылда Қантөбе деген жер бар. Ол жерде Уәли хан атаның сүйегі жерленген. Біз ол жерге жаяу саяхат жасап барамыз. Біз оған тағзымет етіп жүреміз. Біз ол жерге барғанды ұнатамыз. Тарихты білеміз. 1903 жылы жазылған құлыптастағы жазуға 110 жыл болды. Бірнеше жыл бұрын осы жерге төре тұқымдары мазар тұрғызды. Хан тауы туристік аймаққа айналу үшін атқарылар шаруалардың ауқымы өте үлкен. Мемлекет өзінің қорғауына алса екен деп және осы ескерткішті киелі жерді сақтауға келесі ұрпақтарға осы жол мәселесін шешсе екен. Осы жол қатынасы өте нашар, халық келе алмайды, көп халық келе алуға мұрша, жол қатынасы нашар және осы киелі мазарды аяқтау жөнінде қаражат бөлсе екен, осы қоршалмаған ағаш отырғызып, ну орман қылып, осы Қазақстан ауылының тілегі сол. Ақсақалдың айтуынша қан сүйегі жатқан мекенге күзет қажет, жол салу керек. Республикалық трассадан 2 шақырым аралықта жатқан жерге бару өте қиын. Қазан айының басында Ақмола облысында Абылай ханның 300 жылдығы үлкен деңгейде аталып өтпекші. Көптеген іс-шаралар жоспарлануда. Алайда Уәли хан ғана бұл шаралардан ұмыт қалыпты.